бір айда мыңдаған эксперимент басынан өтіп кетті былайша айтқанда. Қарасам, мүмкін оңай жағы көп екен. Біз өзіміз қиындап тастайды екенбіз бәрін. Таңертең тұрамын да шабам. Сол кешке дейін шабам, нәтижесі көп. Қайырлы күн. Тренер біздің. Барлық осында көріп отқан көрермендер, барлықтарыңыз осында еңбектеніп жатқан ұжымға, командаға, ағайдың командасына, ата-аналарына мың алғыс. Осындай бала қыз тәрбиелеп өсіргеніне, қазаққа пайдасы тиетін. Айтқым келгенім, мен өзім тұрақты жұмыста болдым. Тұрақты жұмыста жүргенде мен өмірімнің соңын елестеттім. Өмірімнің соңын елестеткенде айттым. Мен өмірімнің соңында қалай өмірден өтер кезде не деген сұрақтарға жауап беруім керек. Ол сұрақ мынандай болды. Мен өмірімді қалай өткіздім? Мына өмірді жетістікке жеттім ба деген. Сол сұраққа жауап беру үшін мен осы бизнес бастауға келдім өзім. Бизнес бастауға алып келген басты себеп менің өмірім тек жетістік өмір болу керек. Болды. Бизнес бастау соған көмектесетін мектеп. Таңдаңыздар бизнес бастауды. Мұнда тек білім емес, дұрыс өмір сүру, спорт, рухты көтеру, комплексно бәрін үйретеді. Тек пайдалана білу керек. Табыс қанша болды? Табысым бүгінгі таңда 125 мың, Құдай қаласа бүгін 35-40 мыңдай түсіп қалады. Сонымен 160-нан асады. Салған ақшаны кетсе қайтарып алдың. Өмірлік азық білім. 96 теңгемен оқып жатқам негізі. 96 теңгені ақтап асып кеттім, көзім жетті. Үйде жұбайым мотиваторым, мен азынан кешке дейін алға деп мен жаратып отырады. Шабандоздың аты сияқты. Соған таңертең тұрамын да шабам. Сол кешке дейін шабам, нәтижесі көп. Құдайға шүкір, жаман емес. Мен бәрін эксперимент жасап көрдім. Бұрынғы өмірімді көрдім, қазіргі өмірді салыстырып, мотивациямен осы шабандозбен қолданған білімдерді қолданып көрем, бір күн қолданбай көрем. Қолданған күні мотивация, көңіл күйім жоғары болады да. Қолданбаған күні мен бұрынғы өмір сияқты жандай күңгірт өмір, ешқандай күшім жоқ, рухым жоқ. Болашақ күңгірт. Иә, күңгірт, болашақ. Қорқақтай бастайсың қимылдамағаннан кейін. Жаңа яқтан жалқаулық бар, басқа ойлар бар, мазалай бастайды. Сонымен бір жерде қаласың, бір точкада былайша айтқанда. Б точкаға бармайсың да, мақсатқа қарай жылжымайсың. Құрметті көрермен, осы видеоны көріп болған соң, кімдерге саунамен айналысу керек атты видеоны көріңіз. Ол видеода кәсіпті қалай жүргізу керек екенін, Инстаграм мен сайттардың маңыздылығын, копирайттың қажеттілігін айтамын. Есіңізде болсын, егер сіздің айлық табысыңыз миллионнан аспаса, онда сіз кәсіпкер емессіз. Сізде қарапайым жалшылардан артықшылығыңыз ешқандай жоқ. Толығырақ осы видеоны көру арқылы білесіз. Видеоға төменгі сілтеме арқылы өтіңіз. Сату өнерін пайдаланбай сатып та көрдім. Сату өнерін пайдаланбай сатып, клиенттің алдына түсіп алып, анау бізде мақтай берсең, ол клиент сенен қашады екен уже. Оны да көрдім, сату өнерін пайдаланып та көрдім. Өгізі клиентті өзің қолың аласың да, өзің басқарып отырасың, қуыршақ сияқты. Ақбаян үйретіп бергенде. Иә, үйретіп берген. Оның бәрін эксперимент жасап көріп жатырмын. Өмірінен басынан бір айда мыңдаған эксперимент басынан өтіп кетті былайша айтқанда. Бұрын жабайы саттың ғой, енді кәсіби сатушы. Бұрын сатуды мүлдем білмегенмін аға мен. Мен бірақ білемін деп ойладың ғой. Білемін деп ойладым. Сату өнері деп осында бизнес бастаудың YouTube каналдарын көріп жүргенде сату деген өнер ме ол ешқандай өнер керек емес деп ойлайтынмын. Осында келіп таң қалдым, ол сату деген үлкен өнер екен. Оны білмейді екенбіз, біз 1% білмейді екенбіз. Соны осы жерден үйрендім. Қолданған құралдарын ағайдың ККК дейді. Яғни көп адамға көрсету, көп адам хабарласады, көп адам алады. Соны көп қолдандым мен былайша айтқанда. Менің 22 мың, 25 мыңдай адам көрді мен жарнаманы былайша айтқанда. Тамаша. Орасан зор. Мүмкіндік те көп болады онда көрген сайын. Соны қолданыңыздар бастысы. Сосын жарнаманы беруді, копирайтингті қолданып, сату өнері Ақбаян ханымға, кураторым Райымбек мырзаға, мен постоянно маған Мағжан былай оңай болады. Мынау қиын ғой десем, неге аға мынандай жол бар? Постоянно оңай жолдарын ұсынып отырады. Таң қалам, басында сөйтіп таң қалып жүрмін, кейіннен қарасам, мүмкін оңай жағы көп екен. Біз өзіміз қиындап тастайды екенбіз бәрін. Анау мүмкін емес, мынау мүмкін емес деп. Өмірлеріңізді қиындатпаңыздар. Бизнес бастауны оқыңыздар, бәрі де оңай жетістікке жетесіздер. Бұл өмір сіздерге жетістік үшін берілді. Кім жетістік үшін келді осы жерде? Қолдарыңызды көтеріңіздерші. Бұл өмір кімге жетістік үшін берілді? Қолдарыңызды көтеріңіздерші. Аға, сіздің өміріңіз жетістік үшін емес па? Болды, бәріңіз жетістік үшін. Басқа Б деген вариант жоқ. Тек жетістік деген вариант бар. Соны таңдаңыздар. До конца өмірдің соңына дейін соған ұмтылыңыздар. Сонда өмірдің соңында сұраққа дұрыс жауап бересіздер деп ойлаймын. Мен өмірімді қалай пайдаландым деген сұраққа рахмет Аллаға. Өмірім жақсы өтті, еш өкінбеймін деп еш уайымсыз кетесіздер. Барымды, нәрімді тірлікте бердім деп айта аласың. Иә, ағай. Тек құралы бар. Сол құралды пайдалану керек. Бизнес бастаудың беретін құралдарын.
бизнес бастау сол дұрыс өмірге, өмірдің соңында жауап беретін сұраққа дұрыс жетуге көмектесетін мектеп. Рахмет, тамаша.